Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Ерасыл Кенебаев және Хай KZ арнасы. Я достар, бүгінгі видеода біз алдағы летний пропуск жайлы айтатын боламыз достар. Сіздер видео лайк басайық. Ендеше біз жалғастырамыз. Я достар, неке мен осы Free Fire ойыннан алдағы уақытта қандай обновление, қандай летний пропуск достар, алдағы уақытта болатын заттардың барлығын достар, өзім білген заттардың барлығын сіздерге достар видео арқылы жеткізіп отырамын. Я достар, менің еңбегімді бағалап, видеоға лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелсеңіздер, сонда өзі маған үлкен көмек достар. Ендеше біз летний пропуск оралайық. Бұл летний пропуск достар пираттардың киімі, яғни пиратский киім достар. Мінекей өздеріңіз тамашалаңыздар. Я достар, не өздеріңіз көргендей, я достар, бұл летний пропуск пиратский киім достар, яғни пираттардың киімі достар. Бұл менің үш ұйықтасам да түсіме кірмеген киім достар. Мен бұндай киім шығарады деп ойламадым достар. Неге өздеріңіз қараңыздар, өте керемет достар, маған ұнады, сіздерге де ұнады деген ойдамын достар. Я достар, бұл киімді 400 кристалл, яғни достар 400 кристаллға сатып аласыздар. Қараңыздар, өте керемет 400 ақ кристалл достар, көптеген заттар аласыздар 400 кристаллға. Және де достар, бұл жерде разработчиктер мінекей шығарған киім достар, өте керемет киім, маған өте ұнады достар. Қараңыздар, ұл мен қызға шығарған достар арнайы. Және де достар, бұл жерде разработчиктер өте керемет тағы да бір не қосқан. Бұл жерде тек қана киім емес, доска достар, өзінің осы пираттық доска өте керемет скинмен, және де парашют достар, өзінің пиратский белгісі бар парашют. Және достар, көлік достар, бұл ешқандай пропускта болмаған, осы ғана пропускта достар. Қараңыздар, череп, яғни бас сүйектің суреті бар машина, яғни достар көлік өте керемет достар. Және де достар, сумка неге достар, бұл жерде де череп, бас сүйектің суреті бар. Маған сумкасы өте ұнады достар, өте керемет, сіздерге де ұнады деген ойдамын. Және де достар, бұл жерде мылтықтарға көптеген скиндар қосылды. Мінекей соның бірі бомбаның скині достар, қараңыздар, бум достар, қараңыздар, өте керемет шағын ғана бочка десек те болады достар. Міне достар, бізде осындай летний пропуск достар. Сіздерге осы видео ұнады деген ойдамын. Егер де сіздерге осы видео ұнаса, каналға тіркеліп лайк басамыз. Сіздермен болған мен Ерасыл Кенебаев. Келесі кездескенше сау.